Сәлем, достар, сіздермен Ақбота. Бүгін Вупипай тортын дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Жұмыртқалы массамызға шым-шым тұз салып, қант қоса отырып, 3-4 этапта әдемелеп, аппақ боп көпіргенше араластырып алатын боламыз миксермен. Енді шоколадымыз бен сары майымызды қосып, водяной банияда екеу араласқанша біріккенше араластырып аламыз. Оны жұмыртқалы массаға 3 этапта қосып, жақсылап венчикпен араластыратын боламыз. Құрғақ ингредиенттерді қосамыз, қопыстқыш, ұн және какао. Оны жақсылап араластырып, тағы да електен 3 этапта өткізіп, сұйық массамызға қосатын боламыз. Бұл вақытта духовкамызды 190 градуста қыздырып қоятын боламыз. Қамырымызды 3-ке бөлеміз. Примерно үлкен қасықпен 4,5 қасықтан ровно 3-ке бөлінді. 190 градуста 9 минуттан пісетін болады. Піскен-піспегенін деревянный шпажкамен, болмаса зубочисткамен тексерсеңіздер болады. Суығаннан кейін бисквиттарымызды пергаментті қағаздан босататын боламыз. Мен шеттеріне кішкене обрезка жасадым, тарелкемен де жасай берсеңіздер болады. Тарелке қойып, шетін пышақпен кесіп тастасаңыздар болады, болмаса алмасаңыздар да болады. Мен теп-текс болсын деп кішкене алдым. Енді крем жасайтын боламыз. Творожный сырды, сахарны пудрамызды қосып, екеуін біркелкі болғанша араластырып алдық. Одан соң кілегейімізді салып, шетапта құйып, кішкене сахарны пудра салып, кремімізді өзінің формасын ұстап тұрғанша жақсылап миксерлеп алатын боламыз. Креміміз дайын болды. Енді біз кондитерский мешокқа насадка 165-ті салып, осылай шариктар жасап, Вупипайдың шариктарын жасап, тортымызды жинайтын боламыз. Шарикті осылай видеода көрсетілгенде жасаңыздар әдемі болып шығатын болады. Қалған шариктарды дәл осылай жинайтын боламыз торттың қорыждарын. Келесі қорыжды қойғанда үстіндегі шариктарды алдыңғы шариктардың үстіне қоюға тырысыңыз, сонда ол әдемірек көрінетін болады. Шариктар бірінің үстіне бірі тұрса әдемі көрінетін болады. Ең үстіңгі қоржынады сәл жұқалап крем жағып шықтым. Оның үстіне шоколад растапливать ететін боламыз. Шоколад 80 грамм және сливки. Кілегейді қайнағанша ыстып алатын боламыз, бірақ қайнап кетпеу керек. Ол сәл салқындағаннан кейін тортымыздың үстіне осылай құйып, қасықпен жағып шығатын боламыз. Қалаларыңызша сәндеулеріңізге болады. Мен кішкене қалған кремді жұлдызша насадкасына насадкасымен әсемдеп, үстіне 2 шарио печеньесімен әсемдейтін боламын.